сәлеметсіздер ме? Төртінші сынып оқушылары, бүгін бізде математика 153-ші сабақты талдайтын боламыз. Өзіңді тексер деп аталады, нені үйренгеніңді тексересіңдер. Есеп бойынша қалай өрнек құруға болатынын білеміз. Есептің шешуін өрнек түрінде шығарайық. Тікұшақ 2 сағатта 568 км ұшса, 1420 км ол қанша уақытта ұшып өтеді дейді. Енді бұны табу үшін біз 1420 бөлінген өрнегіміз біздің 568 бөлінген 2, ә? Бірінші 568-ді 2-ге бөлсек, бізде 1 сағатта қанша километр жүретінін табамыз. Яғни ол 1 сағатта 284 км жүреді екен. Енді 1420 км-ді қанша сағатта ұшып өтетінін табу үшін 1420 км-ді 1 сағаттағы 284 км-ге бөлеміз. Сонда 5. Ол 5 сағатта ұшып өтеді екен 1420 км-ді. Көлемі, ұзындығы және ені белгілі қораптың биіктігін тап дейді. Барлығының биіктігін табуымыз керек. Бұл жерде яғни сыны табуымыз керек. Енді біріншісінің көлемі 84 мың сантиметр куб, ұзындығы 70 сантиметр, ені 20 сантиметр. Біз білеміз формуланы, иә, биіктігін табатын с тең болады в бөлінген а көбейтілген б. Яғни 20-ны 70-ке көбейтіп аламыз. 84 мыңды бөлеміз. Сонда 60 сантиметр. Биіктігі 60 сантиметр. Келесінің бізде көлемі 360 дециметр куб. Ұзындығы 8 дециметр. Ені 5 дециметр. 8 бен 5 дециметрді көбейтіп аламыз. 40-ға 360-ты 40-қа бөлеміз. Сонда 9 дециметр шығады биіктігі демек. Келесінікі әдегі параллелепипедтің биіктігі бізде 9 дециметр екен. Келесінікі бізде мына үшінші тұрған параллелепипедтің көлемі 720 мың сантиметр куб, ұзындығы 90 сантиметр, ені 50 сантиметр екен. Биіктігін табу үшін 720 мыңды бөлеміз 90 көбейтілген 50, тең болады 160 сантиметрге. Есепті екі тәсілмен шығар. Екі кеме бір айлақтан бір уақытта бір-бірінен қарама-қарсы бағытқа жол шықты. 2 сағаттан кейін біреуі 50 км, ал екіншісі 48 км қашықтықта болды. 1 сағаттан кейін екі кеме бір-біріне қандай қашықтықта болады дейді. Бірінші біз қараңыздар. Олардың жылдамдықтарын табуымыз керек. Бірінші B1-ді, одан кейін B2-ні. Бізде екеуінің де ара қашықтығы белгілі, яғни қашықтықтары 50 км бірінікі, екіншісінікі, яғни S2-і 48 км. Оларды бөлеміз біз 2 сағатқа. V1 табу үшін 52-ні 2-ке бөлсек 26 км сағатына, ал V2-ні табатын болса 48-ді 2-ке бөлеміз 24 км сағатына. Я? Енді екеуінің жылдамдықтарын білеміз. Енді олардың қашықтықтарын табуымыз керек. Қашықтық жылдамдықтарын табу үшін V1 мен V2-ні қосамыз. 26-ға 24-ті қосақ 50 км сағат екен. Енді олардың 1 сағаттан кейінгі қашықтықтарын табу үшін 50-ді 1-ге көбейтеміз. Сонда 50 км екен. Екеуінің ара қашықтығы 1 сағаттан кейін 50 км болады екен. Немесе екінші жолы осы есеп шығарудың барлығын бір өрнек қалып шығарсақ болады. 52-ге 48-ді қосамыз, яғни S1 қосылған S2 екеуінің қашықтықтарын бөлеміз 2-ге. Сонда бөлеміз 2-ге, көбейтеміз 1-ге, сонда 50 км шығады. Есепті теңдеу құрып шығар. Автосаяхатшылар бірінші күні 70 км сағат жылдамдықпен 5 сағат, ал екінші күні 65 км сағат жылдамдықпен бірнеше сағат жүрді. Олар барлығы 870 км жол жүрді. Автосаяхатшылар екінші күні қанша сағат жүрді дейді. Теңдеу шығарамыз. Яғни бірінші күндікі белгілі, 70-ті 5-ге көбейтеміз. Яғни S тең V көбейтілген T деген формуланы енем. Құмыз біздің 70, көбейтеміз Т-ға 5-ке. Енді екінші күндікі бізде В-міз белгілі, Т белгісіз. Т-ның орнына біз X-ті қоямыз. Тең болады 870-ке, яғни барлығы 870 км жол жүргендер белгілі. Келесі 70-ті 5-ке көбейтеміз 350, қосамыз 65 X-ке, тең болады 870-ке деп ықшамдалды.
Енді 350-ді келесі бетке өткіземіз. 870-тен 350-ді азайтып тастаймыз. Сонда 520 шығады. X-ті табу үшін 520-ны 65-ке бөлсек, 8, яғни екінші күн олар 8 сағат жүрген екен. Тексереміз. 75-ке көбейтсек 350, оған қоссамыз 65 көбейтілген 8, яғни 520-ны. Сонда 520-ға 350-ді қосатын болсақ, 870 шығады. Тексер, полипедтің көлемі оның бөліктерінің көлемдерінің қосындысына тең дейді. Мына жерде 2 бөлек полипедтер берілген. Мынаның ені 2 см, ұзындығы 5 см, биіктігі 8 см. Ал мынаныкі болса, ұзындығы 7 см, ені 5 см, биіктігі 8 см. Осыларды қосқан кезде, міне, 9 см болып тұр ұзындығы. Ені 5 см болып тұр, биіктігі 8 см болып тұр. Енді осын тексеруіміз керек. Тексеру үшін бірінші V, яғни V деген жалпы нау біріншісінікі, яғни екеуі қосылғандағы 9 көбейтілген 5 көбейтілген 8, яғни ұзындығын көбейттік еніне, көбейттік биіктігіне. Және де V1 дегеніміз міне мынау жасыл. Яғни 7-ні ұзындығын көбейтеміз еніне, көбейтеміз 8-ге, биіктігін 7 көбейтілген 5 көбейтілген 8, 280. Мынау бізде 280. Мынау бізде 360 болды. Енді келесінікі ұзындығы 5 см, ені 2 см, биіктігі 8 см. Үшеуін көбейтсек, бізде 80 шығады. 80 сантиметр куб. Енді 280 мен 80-ді қоссақ, бізде 360 шығады. Екеуін қосқанда. Енді сонда екеуі тең болды, тексеруіміз дұрыс болды. Екеуі, яғни полипедтің көлемі мен оның бөліктерінің көлемдерінің қосындысына тең екен. Осымен біздің бүгінгі сабақ аяқталды. Балалар, біздің арнамыздан сіздер ТЖБ және БЖБ жауаптарын таба аласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркелуді ұмытпайық.